Assalamu alaikum. Ағайын жамағат, халық, қазақ халық, мұсылмандар. Бұл мәселені өздерінше бір өсек қылып, ойбай андай болды, ойбай мындай болды деген сөзді айтып жатсыздар. Біз үшін бұл бір жанашыршылық деп білдік. Басында да одан өйткені ол әйел бізден талағын алып кетті. Енді не қыламыз енді? Мен оны енді өз бетінше қойып жібере алмаймын ғой. Қойып кетсем тағын оған қарайтын ешкім жоқ. Көшеден қалады. Бұзылып, жаман жолға кіріп кетсе, тағын мен айыптар боламын. Соның үшін біздер оны жібергеніміз жоқ. Қасымызда жүрді. Әйелдермен араласып, апалармен араласып, әйелдермен араласып жүрді. Енді не қыламыз енді? Енді жақсы адам. Күйеуге шыққысы бар. Соның үшін ол бір жақсы бір бұраларымыз бар еді. Сол бұраларымызға өзім некелеп, той қылып бердім, болды. Бұл шариғаттың қай жеріне қарсы болды деп сен қарсы боласың. Я Өзбекстанда, я Қазақстанда, я Россияда жезөкшелік қылып отырғандар жоқ деп ойлап отырсың ба сен? Сен жүдә зерттегіш екенсің, сен жүдә білгіш екенсің, жанашыр екенсің. Сол жезөкшелерге неге сен басына қара болмайсың сен? Неге сол жолдарын тәрбиелемейсің сендер? Өзіңше молда екен бұның үстінен тас аудара береміз деп ойлайсың ба? Құдайдан қорқ сен. Мен Құдайдан қорққаным үшін осы нәрсені қылып отырмын. Көшеге тастап кеткенім жоқ мен оны. Итеріп жібергенім жоқ мен. Қасымда алып жүрдім. Қажыға апардым мен оны. Көшеге тастап лақтырып кеткенім жоқ. Енді ол жас емес пе? Бір адамға бермеймін мен оны. Басқа күйеуден шықпаса ол маған халал емес енді болды. Жауабын алғаннан кейін. Не қылайын, маған тиісті емес деп оны мен итеріп тастауым керек еді көшеге. Ол сен қыласың, сендер соны қыласыңдар. Сендерде иман жоқ. Соны қылатын адамдар иман жоқ. Мына сөзді айтып отырған адамдар иман жоқ бұларда. Мен бұл нәрсенің бәрін иман жүзігінен, иманым болғандығы үшін қылып отырмын мен ол нәрсені. Оған бір инсан деп, адам деп қарап отырмын. Оны бір көшедегі қатын не болсам, жезөкше деп қарап жатқаным жоқ мен оған. Қандай болса да өзім мен жанашыршылығын көрсетіп отырмын. Сен не деп жалбасанып отырсың берді? Қайсы біреу оған жанашырлық қылып көрсетемін дейміз. Қазір қайсы біреу соған жанашырлық қыласың? Қар мен жанашырлық қыламын деген біреуің шықсын мен тұрады үйде. Баласының алдына апарып қойған мен. Баласымен бірге тұрады. Қана екеңе ал қайсы біреуің білсең. Көрейін мен сендер батыр екендігіңді. Жанашыр екендігіңді көрейін мен сендерді. Шариғатты білмесең, дінді білмесең, әйтеуір тілім екенде біреуге тастата бересіңдер ме? Құдайдан қорқыңдар. Біз Құдайдан қорыққандығымыз осы нәрсені қылып отырмыз. Сендер имам болсаң, молда болсаң, түбіне шейін жет сол мәселе неге өйтті деп. Ақырын сұрадың ба сен? Бір жанашырлық көрсетіп алсың ба сен соларға? Әлбетте, діннің дұшпандары да бар. Сопылықтың дұшмандары да бар. Өздерінше молда болды, өздерінше бір ілім апты, бір жерден имам болып қалды, бір жерден болып қалды. Апарып, молда болса біреуді жаманда болса, атсалыстырасың. Байға қойып, бір-біріңнен асып. Құдайдан қорқыңдар сендер. Алладан ұялыңдар сендер.